Қордайда жағдай тұрақталды, бірақ әлі де төтенше жағдай сақталады. Құқық қорғау органдары баяғыша күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Қазір әлеуметтік нысандар мен сауда орындары жұмыс істеп тұр, жұрт үйіне оралып тіршілік қамына кіріскен. Масаншы, Ауқатты, Сортөбе ауылдарындағы білім беру мекемелері жұмыс істеп тұр. Бұл елді мекендердегі 9 білім ошағы мен 7 балабақшада 12 мыңға жуық бала оқып, тәрбие алуы тиіс. Бірақ әзірге оқушылар саны толық емес. Мектептердегі жасалып жатқан жұмыстар жаңағы мұғалімдер тарапынан, ата-аналар тарапынан үгіт-насихаттарын жүргізіп, мына шетке Қырғызстанға өтіп кеткен ата-аналарға хабарласып, кеше өзі де легі басталған Қырғызстаннан кіріп жатқан. Кешегі қарағанда бүгінгі балалардың саны 500-ден асты, қосылған балалар саны. Сонымен 3000-ға жуық балалар оқушылар қазір мектепте оқып жатыр. Тағы бір мәселе. Біраз тұрғынның жанжал кезінде құжаттары жоғалған. Қазір оларға ыңғайлы болу үшін жылжымалы халыққа қызмет көрсету орталығы жұмыс істеп тұр. Бүгінгі күнге дейін 400-ден астам адамның құжаттары қалыпқа келтірілді. Сондай-ақ эпидемиолог мамандар шекарадан ел аумағына өткен адамдарды жіті тексеруде. Қордай ауданында 4 арнайы бекет қойылып, оған мониторингтік топ жұмылдырылған. Қордай ауданы бойынша 40-мыңнан астам адам өткен екен. Соның ішінде температурасы бар қызуы көтерілген адамдар тіркелген жоқ. Егер де қызуы тіркелген жағдай болатын болса, оларды тез арада оқшаулап, өздерінің алгоритмі бойынша әр құзырлы мекеме өздері қызметін атқарады. Қазір оқиға болған ауылдардың ішін күл қоқыстан тазарту жұмыстарына күш салынып жатыр. Әрбір бүлінген нысанға акт жасалып, құрылыс жұмыстарын бастау үшін сметасы дайындалуда. Дәл қазіргі уақытқа дейін өртеніп қираған 88 нысан мен 47 автокөлік тіркеліп отыр. Жаппай бейберекетсіздікке жол беріп, ойран салғандар жазаланады. Қайғылы оқиғаға байланысты 25 қылмыстық іс тіркелген. Қазір жаппай тәртіпсіздік, кісі өлтіру, бұзақылық, билік өкілдеріне қарсы күш қолдану сияқты деректер бойынша тергеу амалдары жүріп жатыр. Бұл бағытта мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес бас прокуратура мен құрылған ведомство аралық жедел тергеу тобы жұмыс істеп жатыр. Ал жергілікті жерде жағдай тұрақты. Кеше 6 ауылдың ақсақалдары бірігіп бір мәмілеге келді. Руслан Бақытбекұлы, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, хабар 24.